Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы деректердің сыртқы файлдарына қатынауды қамтамасыз етуге арналған мэплетли құралдары. Мақсаты деректердің сыртқы файлдарына қатынауды қамтамасыз етуге арналған мэплетли құралдарын қарастыру. Деректер файлдарына қатынаумен байланысатын бірқатар жағдайларда файлды нақты арна бойынша ашуды қамтамасыз ету талап етіледі. Ол үшін OpenLAN процедурасы пайдалы болуы мүмкін. Файлдар типі деген сияқты бірқатар ұғымдарды қарайық. Буферленген, стрейм және буферленбеген, RAW. Мэплетлінің негізгі қолжетімділік құралдары олардың арасында қандай да бір ерекше айырмашылықты жасамайды. Бірақ оларды іске асыруда біріншісі уақытқа қатысты неғұрлым реактивті, өйткені буферизация тетігін пайдаланады. Файлдардың буферленбеген типі ереже бойынша EM-нің белгілі бір ресурсының жай-күйін жедел сұрау қажет болған кезде қолданылады. Онда жалпы жағдайдағыдай мэплетлінің қолжетімділік функцияларын көпшілігімен үнсіздік бойынша қолданылатын файлдардың буферлік типін пайдалану керек. Неғұрлым қарапайым терминологияда буферленген файлдармен жұмыс тікелей емес, алмасу неғұрлым ірі ақпараттық блоктарын құру мүмкіндігі үшін ақпараттың жинақталуын қамтамасыз ететін арнайы буфер арқылы жүргізіледі. Ал буферленбеген файлмен жұмыс істеу қайсы бір буферді айналып өту тікелей жүргізіледі. Екінші тәсіл файлға қолжетімділіктің жеделдігін арттырады, бірақ деректер алмасудың қарқынды режимінде оның реактивтілігін айтарлықтай төмендетеді. Тілдік жүйенің ішкі күйін кері қайтаратын функциялары буферленген және буферленбеген файлдарды идентификациялау үшін сәйкесінше стрейм және RAW идентификаторларын қолданады. Мэплде жиын, тізім, вектор, массив немесе тізімдер тізімі түріндегі мәліметтерді Write Data командасы текстік файлға жазады. Жазылу формасы төменде келтірілген. Типтердің сәйкес еместігі туралы ешқандай хабарламасыз, Мэплде кез келген мәліметтерді текстік файлға шығаратын келесі процедураны қолдану ұсынылады. Яғни процедура FATX. IfPrintf және процедураның соңы. ReadData командасы текстік файлда сақталған табуляцияланған, яғни кесте тәрізді мәліметтерді оқиды. ReadData параметрлері файл атауы, форматы, бағандар саны. Ifopen командасы буферленген файлдарды ашады. Мұндағы ену режимі параметрі келесі мәндердің бірін қабылдауы мүмкін. Read, Write, Append. Read дегеніміз файлды оқу үшін ашылады. Write файл оқу және файл басына мәліметтер жазу үшін ашылады. Append дегеніміз оқу режимінде файлда бар мәліметтердің артына жаңа мәліметтерді қосу үшін ашылады. Буферленбеген файлдарды open командасымен ашуға болады. Файлмен жұмыс аяқталған соң, оны келесі командалардың бірімен жабу керек. Fclose немесе close. Тыңдағандарыңызға рахмет.
сау болыңыздар.